Al Seke, kal kalay. Jaksı. Jayau geldin ba? Ömürbek, iye. Jayau. Jayau geldin. Poyzga minbey. Poyzga minbey. Uşakka minbey. Almatıdan. Jayau, Almatıdan. Ән айтып. 7 күн жүрүп келдим. Мен сол тура ән шатын сыякты болот, жакын арада. Жалпы осы Серіктің шығармашылығы өзіне маған ұнайды. Бір өзі жаста болса да, әуір бір шуақ шашып, көңілді әндер айтып, бір көңілді көтеріп жүреді. Тура күнбастар сияқты. Тура біздің күнбастардың түрі десе, мұны мен Серікті қойып қоямын. Енді алда мұңды әнді жазу қалай осы шақ нәрсе? Иә. Негізі мен бір ән жаздым. Бейнебаян шықты. Бейнебаян шықты. Иә. Қалай? Өзімнің әнім болатын. Сол араларыңызда егер де аналам деушілер болса деп өзіне реклама істеп кетсек. Бұндай ниетің бар ма? Біз оны қазір сынаймыз. Әрине, әзіл, бірақ шынымен ән жазып, сол ән шықты. Бірақ көп көрермендерім, көп тыңдармандар енді. Не, қандай пікір берді? Сол көбісі жақсы деп айтты енді, бірақ арасынан. Бірақ айтпай қойды. Көбісі, одан да көбісі сек саған тез әндер айтқан жараса деген үйреншікті деп. Енді мына аспапқа кезек берсек, осы аспап пен саған кезек беріп отыр. Өзің айтып бер десең. Ал аспап сөйле. Бұл аспап. Мен осы аспапты 8 жыл оқтым. 4 жыл колледжде, Қазан қаласында Қызылорда музыкалық колледжінде. Соның ар жағында Жаңақорған аудан Түгіскен деген ауылдан боламын. Сосын бер жағында соны бітіргеннен кейін, тәмамдағаннан кейін өзіміздің Қарашаңырақ Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы Алматыдағы соны бітірдім. Осы кларнет класынан. Кәсіби мамам, иә, екі дипломым бар, біреу орташа, біреу жоғары. Енді кейбір клипті мысалы саксофонды қосымша өзім үйрендім. Негізі себепкер болған жерді айтып жүрем, мен үнемі айтып жүремін. Негізінде сол саксофон себепкер болған маған. Себебі мен енді ауылдан келдім, 9 бітіріп келдім. Ол кезде әнді ғана айтамын, даусым жіңішке, мөлдіртікінен де жіңішке ол кезде. Сөйтіп келдім де маған айтты, сенің даусың өтпелі кезеңнен өтпеген. Сен енді кішкене даусыңды шыңдай тұр да, басқа аспап таңда деген кезде. Мен енді ойландым, ол мен домбыраны ғана көрген, бұл дауылда басқа ештеңе көрмеген. Сөйтіп неше түрлі аспаптар әкеліп қойды, мынандайға түссе Серік, мынандайға түссе. Әлі білмейсің ғой аспапты. Әлі білмеймін мен. Содан кейін мына аспап көрсетті, мына аспап деді. Бұл саксофонның інісі деді. Саксофонды марқұм өзіміздің жерлес ағамыз, алла панасын алсын, Батырхан Жүгенов ағамыз саксофонды ойнап әнді айтады. Сен де бұйырса өскен кезде сондай боласың. Сен мынаны таңдасаң саксофонды үйренесің деді. Сөйтіп сол Батырхан ағамыздың әйтеуір ықпалымен сол саксофон таңдадым. Осы кларнет таңдадым. Сондықтан қазір таңдағаныма еш өкінбеймін. Қайта ризамын. Серік, біз қонақтарымыз жалпы тапсырмасы жібермейміз. Тапсырма шарты мынандай. Мен қазір сен көрмейсің, сенің артына бір бейнені шығарамын. Ол кез келген зат болуы мүмкін. Дәурен мен Мөлдір саған көмек береді. Не екенін жобалап айтады. Ал сен соны көрмей тұрып жарнамалауың керек. Экранда тұрып, иә. Сатып алатындай қылып жарнамалауың керек. Әйтпесе ақшаңды төремейміз. Мына камераға қарап соның бәрін айтасың. Дайынсың ғой? Ендеше бізде қазір ойын Серік Ибрагимов. Ал Дәурен, Мөлдір, сендер дайынсыңдар ма? Біз дайынбыз енді. Біз әбден үйренгенбіз ғой жарнамаға. Сен арт жаққа қарамаймыз, Серік. Қарама артқа, иә? Біз камераға қарап, біз саны айтамыз, ол осындай осындай зат, мысалы қатты зат немесе жұмсақ зат немесе мөлдір қолданады немесе жігіттер қолданады. Сен экранға қарап айта бересің. Мен тұрмын. Бастай бер. Бұл затты қыздар жақсы көреді. Құрметті телекөрермендер, бұл затты міндетті түрде сіздер аруларыңыз керек, жігіттер болса жігіттер қыздарға сыйласаңыздар болады. Себебі қыздарда күнде праздник, күнде мейрам, сондықтан қыздарға қолайлы керекті зат. Қыздар бұнсыз тұра алмайды мүлдем, иә? Иә. Дәрін айтасың. Сосын кейін кейбір қыздар армандап сонымен ән айтады. Иә, кейбір қыздар ұйықтай алмайды. Аңыз бойынша кейбір қыздар бұнымен ұшады екен. Иә? Иә, негізі шынымен ақ сыйлық берсе қыздар өзіне өзі ұша береді ғой. Сондықтан міндетті түрде алыңыздар бұл сыйлықты қыздарға. Қыздарды алсаңыздар болады, қазір тиімді бағамен біздің тікелей эфирде сатылып жатыр. Алып қалыңыздар, 2 ақ штук қалды. Біздегі алтын болды. Ал көрсетеміз бе екенін? Иә, көрсеттік ал. Аламыз деп хабарласып жатырмыз. Оны хабардан кейін хабарласың. Ал бізде екінші тауар үлгісі.
О, бұл енді жүрген бір енді позитивті мекен ал енді. Серік сен өзің сияқты. Ол жерде күлкі де бар, әсерлі әңгіме де бар, серік сияқты қонақтар да бар. Бұл негізі өте қымбат тауар. Қымбат па? Иә. Түрлі. Бұны міндетті түрде келіп көрулеріңіз керек. Бесплатно, платный ба? Тегін, тегін. Тегін міндетті түрде көрулеріңіз керек. Шын ниет пен дейсіз ба? Шын ниетпен болса тегін. Шын ниетпен көрулеріңіз керек және бұл жерде тек қана өздеріңіз менің әріптестерім айтып отқандай, тек қана жақсы-жақсы дүниелерді сатады. Жақсы-жақсы дүниелерді ғана шығарады. Сондықтан міндетті түрде көрулеріңіз керек, міндетті түрде сіздер аруларыңыз керек деп ойлаймын. Өйткені бұл жерден сіздер жақсы көңіл күй табасыздар, иә? Бұнда жақсы әндер де бар. Жақсы әндер де табасыздар, жақсы сұхбаттар да табасыздар. Бұл кім бастар деп ойлаймын. Оны кім алу керек? Ай, көріп қойды, көріп қойды. Жоқ, дұрыс тапты, дұрыс, дұрыс. Бұл енді кім бастар бағдарламасы болды. Сен сатты. Ал енді соңғысы? Соңғысы. Соңғысы бар ма? Ол енді жаңағы осының алдындағы болған тапсырмамен кішкене ұқсастау болып келеді. Иә. Жоқ, біз енді саған көмек бермей қояйық, сен бастай бер. Көбінесе қымбатты көрермен сіздерге ұсынсаң болады. Қыздар алады міндетті түрде. Алуларыңыз керек, себебі бойдақ қыздар деп айтшы, бойдақ қыздар деп. Бойдақ қыздар, себебі бұл өте қажет сіздерге дүние. Бұны алмасаңыздар, тұрмысқа шығуларыңыз екіталай болып қалуы мүмкін десек. Әрине әділ шынарлас, ойын деп ойлаңыздар. Той жасайтын адамдарды алыңыздар, міндетті түрде үйлеріңізде той болса, міндетті түрде алыңыздар. Болашақта бәрінің де той болады, сондықтан алыңыздар шынымен керекті. Бұнымен не істеуге болады? Бұнымен ба? Бұнымен бәрін істеуге болады деп ойлаймын. Қинамай қой, ары қарай. Жақсыңыз, жақсыңыз. Құрметті қыздар, алыңыздар. Сіз бұл тауарды алмасаңыз, тұрмысқа шықпай қалуыңыз әбден мүмкін. Серік Ибрагимовтың ойына. Саттық сені. Серік, керемет, тамаша. Жалпы, Серік, менің бір сұрағым бар. Сен осы бұл сахналық образ ба, осындай көңіл күйі үнемі көтеріңкі жүретін сондай жеңіл жігіттің образы? Немесе өмірде де сондайсың ба? Негізі мен өмірде де күліп жүрген жақсы көрем. Иә. Бірақ кейде енді адамда әртүрлі жағдай болады ғой. Иә. Кейде көңіл күйің түсіп кетеді. Сол кездерде, ей, ауырып қалдың ба, саған не болған деп достарым, ей, саған не болған, ауырып қалдың ба, не бір нәрсе болып қалды ма, қой құрсын. Неге мен адам ғой, менде көңілсіз жүре аламын ғой. Кішкене деп содан кейін енді қалай жеңесің сол көңілсіз сәттерді, қалай жеңу керек? Негізі бір жақсы бір ақылдар, жақсы бір кеңестер естідім. Сен ауырып тұрсаң да, сен әйтеуір кетіп қалайын деп тұрсаң да, мысалы сахнада жүрсең, халықтың алдында жүрсең, міндетті түрде сен ішкі дүниеңді емес, мынау күліп, сен халыққа жаңағы көңіл күй сыйлау үшін, жақсы әндерін сыйлау үшін, халықтың көңілін көтеру үшін жүрген адамсың. Сондықтан өйстіп тұрып айтудың қажеті жоқ дейді да маған, күліп сөйтіп сұхбат берудің. Сондықтан жаңағы әншінің жұмысы, енді мен сияқты бастап келе жатқан әртістердің жұмысы бірінші сол көрерменнің халыққа білдіртіп дейсің ғой. Көңілінен шығу, көңілменің ықыласына бөлену. Сондықтан менің өмірлік ұстаным да және осы сахналық ұстаным да сондай деп ойлаймын. Керемет. Ал мен мысалы көңіл күйім болмаған кезде Серіктің әндерін тыңдаймын. Сондықтан қазір достар, қонақ кәде деген бізде Айдар бар. Сондықтан сені енді әнсіз жібермейміз. Көрермендеріміздің көңілін қандай әнмен көтересің бүгін? Бүгін иә. Жаяу ма? Жаяу. Жаяу ма? Деген әнімізді айттым. Жаяу. Ендеше үйімізге қайтайық сөйтіп. Серік Ибрагимовтың Жаяу әні назарларыңызда. Жүрек дүрс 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 д
таппай арманымды қуып жетемін жаяу алыс емес таумда баяу мен жетемін ауға қалай да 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 келемін жаяу тағы да жүрек дүрс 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 сүлдеп қағуда бағы на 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 тауым мен суық жауынға тамаша табиғат жаяу жүр жауында. Құрметті көрермендер, осымен біздің күнбасар аяқталды. Жақсылықта жүздесейік. Біздің арнадан алыстамаңыздар, өйткені біздің арна ең позитивті мекен. Аяғын сүрінбесін ашық жолында Сабылып етесің, жаяу ақ жетесің Жүздерің күлімдесін бәрі қолында.